жыр сабасын шайқамайын, алдыңда ақының көп байқалайын. Берік ағам тариға айтып кетті, солардай мен де бүгін ой табайын. Бауыржан момышұлын көрмесем де, жырымда айтып ішкі жай табайын. Алдыңда қали жолға бауыржан бар, мен соны ырза қылып қайтарайын. Ағайын әр сөзімді қолдайды ма, ұрпағым баба жолын жалғайды да. Bir bavurjan ırza boп қайтсам маған, әпілді оралғандай болмайды ма? Көрсетіп кейінгіге дұрыс үлгі жақсартып жылдан жылға жұмысыңды. Ат ойлап жатқан алтын дәнге, ерлердің терісіңді, нұрысыңды. Дәрияда биылғы жаз су азайып, тарылтау кәдімгідей. Тынысыңды егістікке су жетпей қалама деп, болдырас қабағымыз құрысулап. Үмітпенен күдіктің ортасында ретке келтірді Алла. Бұл ісіңді еңбектің даласынан шықты ақыры, ерлерім үстемелеп арасаңды. Ассалаумағалейкум жалағашым мекендеп жатқан халық. Олыстардан тойдың аты алтындан болған, менен алтыннан артып көрем күрешімді. Бұл жерге бақпен арыз тұрақтаған ерлері еңбек жолын мұраттаған Темірбек Жүргенов пен Ілиястың есімін естігеннен қуаттанам. Әбділдәм Мырзағали кеше өткен өлеңде сарқылмайтын бұлақ болған. Исатай алда берген ұзақ ысқақ, еңбек ерлер ел сенімін шынақтаған. Осындай еңбек ерлері арқасы ой қол жайып ештеңені сұратпаған. Жалғасы өрендердің өздеріңіз ешқашан еңбек туын құлатпаған. Қашаннан биік қылған талғамдалла, не жетсін ұрпақ болып жалғанғанға. Әуелі құтты болсын айтам тағы, бүгінгі бар марапат алғандарға. Ал айбек жер төккен кезде тебіреніп тыңдайды елдің бәрі, еміреніп. Қош келдің жалағашқа жан құрдасым, болғайда әр қадамын еліме құт. Бейнеттің рахатын көріп жадыр, диқан ел ала жаздай егін егіп. Айтыссақ жас балдармен шалсың дейді, амал де оғанда бір көніп едік. Махан мен Сәмәдиннің кеше өткен екеуміз сарғытындай көрінелік. Арнайы арқалықтан сен алдырып, халықтың тарқасын бір шөлі дедік. Екеуміз арқа жарқап айтсайық, жеңейік нар тәуекел жеңілелік. Ақтаңдыр ақын едің алталаштың, көтерген жыр байрағын көгін едік. Замандасы шалғарып деген бұқар, өзім қатты қуандым сені көріп. Алла деп сөз бастасам тыныс тапқам, жырыммен ұсынайын ұлысқақ дәм. Ақын өлең жырауы жыр сабырып, батыры белін алмас қылыш таққан.
Шешені шежірелі сырын шертіп, көсемі ұлағатпен ұлыс баққан. Ассалаумағалейкум жалаға сәлем бердім, армысың жалағашым күріш баққан. Қара термен суғарып еккен дәнін, қара жердің төсінен ырыс тапқан. Ақ маржан күрішіңнің нәр емес пе, бұл қазақтың еңсесін тік ұстатқан. Өтеліп төккен термен еткен еңбек, Құдайым айырмасын ырыс бақтан келген. Елетіп СССР-ға сарғып берген, бармайлық қазынасын артып берген. Ал енді республика күні жайлы жөн болар жас ұрпаққа айтып берген. 90-шы жылы дәл осы күні қазақ тәуелсіздігі тәртіптелген. Егемендік жайында декларация қабылданып, бағамыз артып берген. Қазақстан Республикасын жариялап, әлемде орын алдық шалқып төрден. Жыл сайын атап өтіп жүруші едік, айтулы мереке деп қалқып белден. Кейінен мерекелік күнтізбеден алып тастау жөнінде тәртіп келген. Республика күнінен жағымпаздар тұңғыш президент күнін артық көрген. Мың алғыс айтайықшы Қасекеңе, айтулы мерекені қайтып берген. Қайтқан заттар қайырлар құтты болсын, республика күніміз қайтып келген. Айеке маманбысың шамшырағым, жігіт демес, шал демес, шал шығарым. Апырмай замандассыз шалғарып деп, мұң шағып неге менен хал сұрадың. Дүлиедің дүйімді дүркіретіп, сүлиедің сайраған шаршыдамын. Көзіңнің сорғалатып тамшыларын, шалмын деп неге сонша сансырадың. Жаман ғой есегінде қартаяды, қартаюға асықпа сәл шыдадың. Қарға құрлы қауқары болмайды ма, қартайса да қырғимен қаршығаның. Ақын көңілі ешқашан қартаймайды, қолыңа домбыраңды алшырағың. Білмеймісің ақынның кеудесінен, өлсе де өлеңменен жан шығарын. Кейінгі жас балдардан қорлық көрсең, мен саған жұмыртқадай аршыламын. Білдірмей азуыңның мұқалғанын, аямай құрдасыңа салшы жаным. Аспанбек пен Серіктің көрдік жаңа, бір-бірін сөзбен түйреп шаншығанын. Екеуі біраз жерге барып қайтты, шолтаң-шолтаң еткізіп қамшыларын. Сыйластықтың үлгісін көрсетейік, ama аямай көңіл нұрын жан шуағын. Біз екеуміз бір жылдың төлемес бек, астында тұғырым бол жаншыламын. Бүгін сені көгіме көтерейін, аямай көкшылақты қамшыларына дейін. Kapıda kalad ekin,
қамданбаған жүйрікпе шапқан дартта шан қалмаған қартаюға асықпа дегенменен жастар өсті айбек-ау жолдан қарам бір қалыпта қартаймай тұрсақ қой деп өмірде талай пенде армандаған өтпеді екеніне бұл өмірдің айеке адам аз ба алданбаған сен өзің сыр бойына құда болдың себепші болып жатыр балдар туған шүкір алла көрсетті немерені айеке негіз қалды шал болмаған сөйледік алға шығып алғыр құсап болдырып қап жүрмейік бол бір құсап біздерде үлкейгенмен көңіл жас қой өткенші жазғы жауған жаңбыр құсап екеуміз ал сыйласып айтысайық ізіміз қалсын артта даңғыл құсап құдайым бойымызға қуат беріп жүзге дейін айтысайық жамбыл құсап жұртымды алға қарай жетелейік ал енше қисаңдамай төтелейік айдосқа тұғыр болып өзің тұрсаң болады-ау дәрежеміз өте биік көкшолаққа қамшыны бас дейсің бе жорғасын төкпе жырдың төпелейік біріміз бірімізді көтергендей бірігіп ел мерейін көтерейік жалағаш туып өскен жерім еді қандай жан туған жерден жерінеді шашым аппақ болғанмен жаным жас деп әбдікәрім өлеңін өріп еді әбділдә мырзағали жадырасын жұртына төкпе жырын төгіп еді темірше мәлікпенен жақсы байлар өлеңде сарқылмайтын келім еді құрметті болса бүгін берік жырау солардың тәрбиесін көріп еді жылдан жылға жасарып келе жатыр байқасақ жалағаштың төңірегі таланттары тұлпардайын тебіреді сымумен екі ортаға көпір салып бұйырса қолданысқа беріледі қайтадан жұмыс бастап болып тұр табылатын көңіл емі сәнденген көшелерді араласаң керемет көңіл шалқып семіреді кіребер шақтағы керуенмен жаңа леп келатқанда ой ау айеке бізден бұрын кім өтіп еді бәрі де істің жайын білетін еді халықтың ардақтаған ақын едің торғай сені қырандай түлетіп еді сол торғай облыс боп тұрған кезде балаларың облыста жүретін еді айырылып облыс деген аттан жаныңды сенің қатты жүдетіп еді осыны неге елеп ескермедің патшаға дат айтқанда бір рет жаңа Қазақстанда Тоғайыпқа торғайдай шырылдайтын іретің еді бұхар менен Нысанбай жырлағанда халық түгіл қан құлағын түретін еді солардай мықты болсаң айбек досым торғайда 5 облыс қатарына кіретін еді патшаға датын айтқан ақын едің сонда сені тыңдамай ма бұл өкімет байқаймын бұл құрдасың беттемес пе Тоқайыпқа дат айт деп сөктемес пе
жыл бұл құрдасың торғай жайлы, көл қылып көздің жасын төктемес пе? Тыңдамай ескісі де жаңасы да кемеміз су түбіне шөктемес пе? Тоқайып торғай жаққа барат деген сөз елдің көңілін үміт септемес пе? Ахметтің тойында облысты ашат деген қауесет жеттемес пе? Той бастала бергенде орманымыз өртеніп ел қасірет шектемес пе? Тойда жоқ облыста сайтанда жоқ билік тағы құлақтан тептемес пе? Облыс болам деген арманымыз орманмен бір өртеніп кеттемес пе? Ақын деп кезек берсе сөз үренді, досыңның көсіп айтар кезі келді. Қолайып ашып берген облысты колбингеп жапқанын ел көзі көрді. Нұрекең ашып жауып ойнағаннан торғайдың халқы қиналып мезі болды. Аузы күйіп қалған соң ол кісіден халықтың сенімі мен сезімі өлді. Ен сенімін оятқан Тоқайыптың торғайға барам деген сөзі болды. Келемде ол кісі де келмей қалып, ең ақырғы үміттің өзі өлді. Алашқа Ахметті берген елге бір облыс ашатын кезі болды ауа келді. Айекем қоймайсың ау қартайған деп, қарттықты әзірмен де жан қойлау жоқ. Құрдасым шал болмаған неміз қалт деп, отырау немереге марқайған боп. Немерелі болсам да айналайын, бойымнан қуат кетіп әлтайған жоқ. Жақында балпанақтай ұлды бұздым, сен құсап кештігіне жантайған жоқ. Құдайым берсе тағы үміттіміз, оқшантайда оғымыз ортайған жоқ. Немерелер тәтті ғой не дегенмен, солармен өсіп өніп көгеренмен. Мен саған бір құпия айтайын ба, жеткізу қиын бірақ оны өлеңмен. Немере балаңнан да тәтті деген бір мәтел жеткен еді көнелерден. Өз басымнан өткен соң айтамын ғой, мәтелге болмай деген сене берген. Бұзықтың да өзінше қызығы бар, немереңнің соңынан ере келген. Өз балаң да тәп-тәтті болады екен, егерде құрдас болса немерең мен келген. Arxalam елдің жүгін ертең дейді, тер төгіп ертең үшін елпеңдейді. Арбамда алға сүйрер атта болмай, орманмен бір көрден дау тертемдейді. Тоқайып торғайдылағы облыс қып көңілін көпшеліктің көркемдейді. Сайлауға дейін өзі қолын алса, ұзатпай жан-жараңды ертемдейді. Ұлыларды тудырған ұлым мекен, арманың қорықпай бек өртемдейді. Өртенге қаптап шыққан гүлдей жайнап, облыс болып бір күн өркендейді.
Kılıçтай dayın dursun jalanlarga, mağandan mursa vermey şabanlarga. Osunu tüsündürüp aytуу gerek, bizlerge şalsın deydin jaranlarga. 45'te şoma Omar şair kartpın depti, sen bırak ol sözüne alan bolma. Nemereğmen balаңыз құрдас болса, көтере берсін деймін бағаңды Алла. Немереден шөбере тәтті дейді, шөбереңмен құрдас қыл балаң тондай. Тектілер жайғасқанда төрімдешін қалайша ойдан өлең көрілмесін. Республика күніміз құтты болсын, самғасын қыран байрақ бүгінгешін. Елін, жерін, тілін, дінін қорғайтұғын жасар бақ жалғай берсін өмір көшін. Жұдырықтай бірлігіп, бүкіл алаш алауыз болып іштен бөлінбесін. Егемен елім әркез аман болып, мәңгілік бер қылсын еліргесін. Сары күріш сәні болды, сары даланың осынау ғажабына таңданамын. Түскі асқа шығамыз дейді жаңа, сондықтан қанатымды қомданамын. Таңнан таңға жыра жырлайтын жырау едік. Несіне ол жағына қорғанамын. Айбекжан, осыменен қош бол деймін. Менде енді тұруға қамданамын. Жалағаш жұлдызындай той жасасын, егінің бітік шығып шаруаларым. Киелі жыр жамылған жалағаштың арттыра берсін деймін Алла бағын. Сабан той құтты болып баршаңызға астыққа тола берсін қамбаларыңа. Айекем әр сөзіңді жөн санағам, барайық болашаққа жол сабаман. Балаңды шөбереңмен жасты қыл деп, ұзақ ғұмыр тіледім сонша маған. Адамға қанағат пен ынсап керек, ол күнді де көрерміз болсақ аман. Құрдасым біз екеуміз бақыттымыз, бейбіт күннің сәулесін көрсек аман. Азаттыға берем деп қазағыма, арыс азба арқетін аршалаған. Немере мен шөбере бұлай тұрсын, ұрпақсыз өтті өмірден қаншама адамға келді. Ең басты байлығымыз егемендік, біз оны қиындықпен егелендік. Тәуелсіздік бабалар аманаты, атадан жеткен бізге өнегендік. Бабалар жанын қиып, қанын қиып, алашты кетпеп беді кемел ел қып. Жастардың қанындағы рухты оятқан кешегі желтоқсанның себеберлік. Бізге артылған міндет пен парыз дауыр, тек бірлік берекемен келеделдік. Азаттық алу нағыз қаһармандық, ал оны ұстап тұру еренерлік. Бірлік
Жүрекпенен жанады бағалаштың, татулықпен кіреді жаналаштың. Қазағым бірлігінен айрылмаса, заманы тумайды ма наралаштың. Алай екем аман бол аңқылдаған, қамын ойлап көрмеген қарабастың. Бұл елдің кетпен шапқан әр адамын, қаһарман ерлерден кем санамаспын. Қара жердің қойнынан маржан дерген, аман бол жайсаң жұрты жалағаштың.